Бұл доктор Эгман жауыз кісі. Ол дейтін бүкіл әлемді тартып алғысы келеді. Және оның үшін оған Сониктің күші қажет. Және де ол Сониктің күшін алу үшін барлық іске дайын. Ол қазіргі күнде әртүрлі қорқынышты құбыжықтарды Сониктерге қарсы қоюда. Оу, ема, тема кетіп жатыр, мына бір батут дейтін бар емес пе? О, кайф, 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 кайф. Мына Соник дейтін қашан шығады, бағана шығар. О, шықты ғой. О, қалайсың? Чё там, чё там? Жақсы тема, өзің қалайсың, чё там? Е, не істейміз бүгін дейтін? Ема, бүгін дейтін, анау бағана естіген мен, доктор Эгман дейтін новый құбыжық ойлап тауып, соны істеп жатыр деп бағана үй жағына терезесінен барып көріп қайтқам. Чё там, шығарып қой. Ема, естідің бе? Мынау. Мынау кімнің дауысы? Ема, білмеймін. Аренаны көрейікші, жүр, тоқташы. Ема, мынау кім дауысы? Жүр, есік жақтан барайықшы, есік жақтан барайықшы. Соник, Соник, жүр, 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 кет, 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 кет. Кет, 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 кет. Есік жақтан жаймен барайықшы. Ема, ойлашы. Бұл жолы дейтін бір қорқынышты бір робот па бірдеңе ойлап тауған болса, өткен жолғыдай бірақ айырып тастаймыз ғой біз оны ше. Ема, ана қашы үйін тұрсын. Конечно. Қорықпасай, короче, чё там, жай көрейік, кеттік. Қайда? Достар, достар, егер де сендер лайктарыңды басып, арнаға тіркелмесеңдер, мына доктор Эгман дейтін мені өлтірмекші. Давайте, достар, мені құтқарып қалыңдар. Тез лайктарыңды басып, арнаға тіркеліп, жақсы-жақсы комментарийлерін жазыңдар. Әйтпесе мені өлтірейін деп жатыр. Ё-моё. Давайте, достар, құтқарыңдар мені. Екі Мына қарасай. Ой, ема. Құбыжық мынау дейтін. Мынау. Чё там, Е, доктор Эгман дейтін мынандай гном пайда қыла алмайтын еді. Қаш, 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 қаш. Бізге срочно оружиеларды алып келу керек. Жүр, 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 кет, Кет, өзіміздің кет, кет, қаруларымызды алып келейік. Мә, қарнымыз ашып жатыр, кәдімгідей тойып алып тұрып шықтық, кәдімгідей. Күресу керек қой мына гноммен дейтін. Қарным дейтін, масқара ашып жатыр менің дейтін бар ғой. Ема, база жоқ. Қайда жаңа оружиеларымызды алып алайық. Қарнымыз қаяқта? Так, қайсысын аласың сен? Мен дейтін мынаны алайыншы. Так, алма, о, жартысын қалыпты, о, алмадан жасалған бәліш. Жеп алайық кәдімгі тойып дейтін, ема. Телевизорды өшіруді ұмытпашы, мә, саған өткендегідей дейтін. Тоқты жеп қойып кәдімгідей анау дейтін. Қиып кетіп жүрмесін электрдан дейтін, ё-моё. Жүр, кеттік. Қырылып тастайық конкретно. Ема. Бірінші доктор Эгман жаққа барып қайтпаймыз ба? Не істеп жатқанын көрейік та. Тағы бір құбыжық келіп қалмасын, тағы анамен қырылып жатқан кезде. Жоқ, бірінші ананы жеңіп тастайық та, сосын барып доктор Эгманды көріп қайтайық. Ато дейтін анау құбыжық дейтін бір жаққа қашып кетіп барып үйімізді қиратып жатса, ё-моё. Үйімізді ойлашы, кеше жоқ болып тұрса. Жүр, кеттік. Ебай, давай, давай, давай. Қарап тастайық кәдімгідей. Е, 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 кет, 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 кет. Так, қайда екен ол құбыжық? О, міне тұр ғой. Так, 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 так. Давай, дайынсың ба? Аңғара, аңғара. Черт, деген. Черт, нағып тұрсың не? Ойбай, ема, мынау. Ойбай, ойбай, ойбай. Мынау дейтін. Черт, қой дейтін. Мә. Ема, мен, мен оружием атпай қалды, прикинь. Ей, ема, анау қатты ұрады ғой. Так, алманы жеп алайық. Тиіспе, тиіспе, тиіспе. Давай, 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 Соник, хорош, давай, давай, ұр, ұр, ұр. О, красавчик, мен дейтін, қазірше дейтін сені бақылап отырайын. Ойбай, ойбай, ойбай. Ема, мені ұрып жатыр. Ема, мынау тез жүгіреді ғой кәдімгідей. Базар жоқ, ема. Мынау қорқып қалды, маған келген ағарсай. Келеді, артқа қайтарып жібересің, келеді, артқа қайтарып жібересің, короче. О, ема. Не түсті, не түсті? Сүйегін қара. Ебать, мынау неден жасалған десе, қарасай, железодан жасалған ғой мынау дейтін. Сүйек, железо, бар жоқ, сондай. Ебать, мынау дейтін масқара екен, е? Жоқ. Бірақ дейтін біздің қаруға қарсы тұра алмайды ғой, білесің ғой. Ешқайсысын күшейт. Осы доктор Эгман дейтін қаншама күшін жоқ қылды осы уақытқа дейін ше, қаншама мобтар, андай құбыжықтар жасады. Бірақ бізді жеңе алған жоқ осы қарудың арқасында ше. Мә, осы қару аман болсыншы. Жүр, кеттік, доктор Эгман үйін көріп қайтайық та. Ол қайда екен, е? Давай, давай, давай. Жүр, кеттік, тез, тез, ана доктор Эгман қашып кетпей тұрғанда, онда көт айыр кетпейміз ба? Біз дейтін. Барып прикол ұстап кетейік те. Жүр, кеттік. Қаншама құбыжық шығарады бәрі. Доктор Эгман дейтін пайдасы жоқ, күш жетпейді ғой деймін, бәрібір дейтін бар ғой, дым затқа. Конечно. Ема. Ей, мынаны қарасай сен, жолға не салып тастаған мынаның. Жолда дейтін жауып алған ғой мынау. Ебать. Ема, бүлдірмесін деп істеп қойған ғой, примерно, е? Сондай ғой деймін. Базар жоқ. Бірақ дейтін бұлар біз біздің секретімізді білмейді ғой бұл, иә? Ема. Опа! Ой, ебать, тиіп кеткен ғой, ё-моё. Ема, тиіп кеттім мен, мам. Бірақ дейтін біз секіріп өте саламыз ғой. Жүр, жаймен кірейік те доктор Эгман үйіне. Так, мына есігі құлтап қойған жоқ болса ашылу керек. Күте тұр. Ой, есігі ашылды. Так, походу сыртында ешкім жоқ сияқты ғой. Келсей. Болсай, болсай, Соник. Соник, Соник, давай, давай, тез кел. Ана жақта айналып кел. Келе жатырмын, келе жатырмын. Опа. Мына құбыжықтың сүйегі менде неғып жүрші? Жүр, кеттік, кір. Ой, ё-моё, неғып секіріп қалғансың ғой. Кеттік, кеттік. Ашылды ма не? Ашылды, бағана ашық қойма, ашыққа сырт кеткен ғой ол. Ол доктор Эгман дейтін қартайған шал ғой. Доктор Эгман, біз келдік. Таран, таран. Ой, фу, мынау сасып кеткен су ғой мынаның бәрі. Ема, Соник. Білесің бе? Ойлашы, тоқташы, тұршы, тұршы. Ол бізге қарсы не құбыжық жасап жатқанын білесің бе? Ойлашы, тапшы, тапшы, тапшы. Не құбыжық жасап жатыр? Ол дейтін Соник Экзені дайындап жатыр. Білесің бе, ол сенен де мықты күшке ие. Бізден де кәдімгідей. Жүрсей, кеттік, көрейік та. Жүрсей, жүрсей. Міне. Ойбай. Ойбай, мынау түрі қорқынышты ғой кәдімгідей. Қарашы, сен оған дейтін білесің бе, саған не керек? Сенің тікенің бар ғой, артындағы ше, мына тікеніңнен бір тағын алса бот. Біттік. Оны бермеу керек, главное, бізге ше. Мә, мынаны қарасай сен де кәдімгідей анау. Не істейміз енді? Білмеймін. Барынша артындағы тікеніңді бермеуге тырыс. Қанша құбыжық жасайды енді, құбыжықтардың бәрі оған қызмет етеді ғой. Ол дейтін біздің тікенімізді алып қоюы мүмкін. Сондықтан байқау керек. Мә, мынаны жасап қойса біттік қой кәдімгідей. Ей! Не істейміз енді, мынаны сындырып тастаймыз ба? Соник, естідің бе? Келе жатқан сияқты. Біреудің күлген дауысын естідім алыстан. Қалай қашамыз? Давай, қашып кетейік ана жақтан. Жүгір, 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 тез, тез, тез. Үйге қарай, үйге қарай. Давай, давай, давай. Ё-моё. Так, так, давай, мына жақта айланып өтейік. Ой, ой. Ей, не дауыс анау? Уф, ана тікен кіріп кетті ғой көтіме. Ой, ой, талдардың арасымен кетіп қалдым. Ей, ей, кет, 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 кет. Соник, жүгір. Уф, ема. Ұстап жүрмейік аналарға. Бізді де құбыжыққа айналдырып тастап жүрмесін. Байқашы, ема, ана тікеніңді алып қоймасыншы. Ең бастысы тікеніңді алып қоймасыншы. Мә, саған біздің тікенімізді алып қойсын. Оларға уайымдамаса алғызбаймын ғой. Мә, бермеш, главный, бермеу керек, соны қорғау керек қой бізге, главный дейтін. Мә, достар. Ема, біз дейтін бүгін доктор Эгманның уже қаншаншы құбыжығын жеңіп жатырық? Уже қаншасыншысы мынау? 8-шісі ма, 7-шісі ма, короче. В общем, шығарғандарын бәрін көтін айырып жатырық қой біз дейтін. Базар жоқ, базар жоқ. Енді екеуміз мықтымыз ғой. Скоро арамызға дейтін Shadow дейтіндер қосылса, одан да мектер мықты болушы ек. Ол да енді ол әр құбыжық жаратқан сайын өзіне дейтін опыттар жинап жатыр ғой кәдімгідей. Әрқайсысын уже мықты болып келе жатыр. Білесіз бе, ойлашы, бірінші шығарған құбыжық дейтін бір түрлі, бір бірді еді ғой, оп-оңай болды ғой. Иә, біздің қарумен бір-ақ ұрып ек, өлтіріп салды, өлтіріп салды сразу дейтін. Уже көрдің ба? Жаймен-жаймен оның дейтін уже дәрежесі көтеріліп келе жатыр. Біз енді нормальный болу керек, тырысамыз. Телевизор не қуып тұр ма?